Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. İnnallaha la gafurur rahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kurmette Müslüman bağırlar. Allah Teala kasiyetli Kur'an-ı Kerim'de eğer Allah Teala'nın nimetlerini hesaptaytın bolsaŋdar, onda onun hesabına jete almaysıŋdar. Haqiqatında Allah Teala keşirimdi, mirimdi degen. Sonday ulu nimetlerdin biri siz benen bizge bergen nimetler ol otbası. Dana halkımızda otan otbasından bastaladı degen söz var. Haqiqatında her bir adamzat balası üçin otan degen ugımdan keyin otbası turar haqiqat. Otbası otanın her bir müşesini dünyaya alıp gelip, oğan dürüst təlim tərbiye, oğanın ömürge degen köz qarasını kalıptastıratın negizgi orta. Atananın otbasındağı karım katnası, kiyim kiyisi, münez kulqı, barlığı da ol balağa ülgü. Ütkeni dana halkımızda karagayga karap, tal öser, janıyağa karap, bala öser deude osu sözümüzdün aykın dəleli bolmaq. Al kasiyetli Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala iki jastın şanırak köterip otbasılık jawapkerşiligin arttıra otbasılık jawapkerşiligi nığaya tüsken kezde otbasını kurgan vaqtında olarmen bir-birinmen öte körkem mämiledi qarım-qatnas jasaw kerek ekendigin buyurat. Bismillahirrahmanirrahim. Aşiruhunna bil ma'ruf. Sender әйелдеріңмен өте көркем қарым-қатынаста болыңдар деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадисінде қоштасу қажылығында Аллаға мадақ, шүкіршілік айтқаннан кейін қауымына әйелдеріңмен жақсы қарым-қатынаста болыңдар. Өйткені сендер оларға жауаптысыңдар. Ақиқатында ашық сендерге арсыздық жасамайынша олармен көркем мәміле жасауға тиіссіңдер деп ең соңғы өзінің қоштасу қажылығының өзінде отбасылық қарым-қатынастың қандай маңызды екендігін біздерге көрсетті. Ал енді отбасын шайқалтпаудың, сол некені сақтап қалудың бірден бір жолы ең бірінші екі жас неке қиып жатқан уақытында ниеттің дұрыстығы болмақ. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде ақиқатында амалдар ниетке байланысты. Кімде кімнің ниеті хиджреті Алла және оның елшісі үшін болған болса, оның хиджреті Алла және оның елшісі үшін болады. Ал кімде кімнің хиджреті мал дүние және әйелге қол жеткізу болған болса, онда оның хиджреті мал дүние әйел үшін болады деп біздерге ең бірінші ниеттің дұрыстығы. Егер кімде кімнің кейде ниетіміз біздің осы тұрып көрейік, ұнамаса ажыратамыз деуінің өзі әу баста шаңырақ дұрыс қалыптаспағандықтан ол шаңырақтың берік болуы екі талай болмақ. Және де некенің тағда бір сақталуы ол некені жария ету. Жария етіп халыққа білдіру. Қазіргі таңда сол некені жасырын қиып, ата-аналары білмейтіндей халде жасап жатыр. Ол әу баста тығылып жасалған неке ол шаңырақта да береке болып, ол шаңырақ болып қалыптасуы екі талай. Және пайғамбар және де үшіншісі отбасылық ер мен әйелдің бір-біріне деген міндеттерінің дұрыс атқаруы. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде ер әйелге әйелдерді билеуші деп келтіреді. Яғни бұл жерде еркектің әйелден жоғары екендігін көрсетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадис шарифінде егер біреуге сәжде етуін бұйырар болсам, әйелдің еріне сәжде етуін бұйырар едім деген. Яғни бұл жерде ер кісінің отбасындағы орны жоғары екендігін біздерге көрсетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тағы бір хадисінде жұбайларыңның сендердің алдарында ақысы болғандай, сендердің де олардың алдарында белгілі ақыларың бар. Жұбайларыңның сендердегі хақысы ол сендердің ар-намыстарыңды, сендер ұнатпаған адамды отбасына кіргізбеу.
Al sendердин олардын алдындагы акыларың оларды кийим-кешек менен, оларды баспана менен камтамасыз этүү деп биздерге ашык айкын отбасындагы ер мен әйелдин аткарар міндеттерін көрсеткен. Осы шариғат шеңберінде осындай міндеттер атқарылатын болса, ол шаңырақ берік болмақ. Алла Тағала барша шаңыраққа тыныштық, елімізге амандық, жұртымызға тыныштық берсін.